Армыстар тікелей эфирде қортынды жаңалықтар студияда Шұғыла Сұлтанмахмұдова суд аудармада жаңғылшынысыва. Алдымен аңдатпаға кезек берейік. Абай облысы әкімінің грантына 200 орын бөлінді. Құжат қабылдау 18 тамызда аяқталады. Алдағы қыста семей көк түтіннен арылама, қазандықтарға жаңа сүзгінің мүмкіндігі қандай. Жерасты өткелдерін жаңарту жалғасуда, жұмыстар қыркүйек айында аяқталмақ. Шетелдік инвесторлар Абай облысында агроөнеркәсіпті дамытуға дайын. Бұл туралы Абай облысының әкімдігі хабарлайды. Абай облысына девелопмент, сауда, ауыл шаруашылығы, логистика, энергетика және тағы басқа салаларға маманданған қытайлық Хуалин Катл Индастри Групп компаниясы өкілдері келді. Облыс әкімі Нұрлан Ронхаевпен кездесуде өзара тиімді екі жақты ынтымақтастық, инвестициялар тарту және ауыл шаруашылығы саласындағы бірлескен жобаларды іске асыру мәселелері талқыланды. Инвесторлар Семей Танери жауапкершілігі шектеулі серіктестігі былғары өнімдерін қайта өңдеу кәсіпорнын аралады. Шетел делегациясының өкілдеріне Евразия Агро Семей жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ет өңдеу кешенін салу, Бесқарағай Агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мал шаруашылығы кешенін құру, Шалабай жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 1000 бас ірі қара малды бордақылау алаңын салу жобалар таныстырылды. Сондай-ақ Абай облысында агроөнеркәсіп кешенін дамытуға дайын шетелдік ірі инвесторлар Семей қаласындағы Қазақастық Групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі күнбағыс майын өндіру және өрнек жауапкершілігі шектеулі серіктестігі сүт өндіру кәсіпорнына, Көкпекті аудандағы Елімай Көкпекті жауапкершілігі шектеулі серіктестігі дәнді және майлы дақылдарды өсірумен айналысатын мал шаруашылығына баруда жоспарлап отыр. Абай облысының әкімі айтыскер ақындарды қабылдады. Ол Тұғыры биік тарбағатай өнер және спорт фестивалінің Асыл домбыра 2023 сайысында топ жарған айтыскер ақын Айбек Жеңісқазинді жеңісімен құттықтады. Жақында Ақсуатта финал өткен Асыл домбыра 2023-те Айбек Жеңісқазин бауырымыз жеңіске жетіп бәрімізді қуантты. Ең алдымен осы жеңімпаз ақынымызды құттықтаудан бастағым келіп отыр. Айбек Абай өңірі ежелген топырағына құт қонған, талай тау тұлғаларды өмірге келген қасиетті мекен. Сенде сол тұлғалардың тұяғы кеніңді дәлелдеп келесің. Жеңісің құтты болсын деп облыс басшысы өз құттықтауын жеткізді. Абай өңірін айтыс өнерінің алтын бесігі деуге болады. Бұл өлкеде небір ақындар шыққан. Бүгінгі күні айтыс өнері ұлттық құндылыққа айналып отыр. Бұл өнер түрі атадан балаға және заманнан заманға ұласып келе жатқан мәдени мұрамыз. Жиын барысында облыс басшысы алдағы уақытта Семей қаласында айтыс орталығын салу мәселесінің кешенді жоспарға енгізілгенін атап өтті. Бұл бағыттағы жұмыстар жалғасын табатынын жеткізді. Қаламызда жол жөндеу жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Семей қаласының әкімі Нұрбол Нұрсағатов құрылыс барысын жол жөндеу жұмыстарын үнемі назарда ұстауда. Биылғы жылы Дальняя ауданы Красин, Гастела көшелері және Московская көшелерінде орташа жөндеу жұмыстар жүргізілуде. Семей қаласы әкімдігінің ақпаратынша жөндеу бойынша келісімшарт Семей механикалық зауыты жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мердігерлік ұйымымен жасалды. Қала әкімі жол жөндеу жұмыстары бойынша құзырлы мекемелерге тиісті тапсырмалар берді. Ол аумақтағы жолдарға 20 жүк тасығыш көлік, 2 үлкен асфальт төсегіш, 2 жол фрезерлік машинасы, 2 автогрейдер сияқты өзге де техника қызмет етуде. Биылғы жылы жалпы ұзындығы 50 шақырымда 4-40 көшедегі жолдар жөндеуден өтеді. Өз кезегінде қала тұрғындары жүргізіліп жатқан жөндеу жұмыстарына алғыстарын білдіруде. Еліміз бойынша биыл жоғары оқу орындарына 88204 грант бөлінген. Ұлттық бірыңғай тестілеуден кейін талапкерлер тегін білім алуға өтініштерін қалдырды. Қазір мемлекеттік грантқа түскен студенттердің тізімі де жарияланды. Бұған қоса жергілікті бюджет есебінен Абай облысы әкімінің грантына биыл 200 бала құжат тапсыра алады. Әріптесім жалғастырады. Облысымызда жоғары білім үшін 2023-2024 оқу жылына жергілікті бюджеттен бакалавр мамандықтарына 200 грант бөлінген. Өңірдің еңбек нарығында білікті мамандар қажет. 200 гранттың 190-ы педагогикалық, экономикалық, техникалық, құрылыс, медициналық, ауыл шаруашылығы және IT мамандықтарына арналса, қалған 10-ы теологтар мен дефектолог мамандықтарына берілді.
Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысы негізінде 2018 жылдан бастап жоғары оқу орындарына жергілікті бюджеттен мемлекеттік грант бөлінуде. Өткен оқу жылында 183 грант бөлінсе, биылғы жылы біз бакалавриат мамандығы бойынша 200 грант бөліп отырмыз облыс әкімінің. Қазіргі таңда өздеріңіз білесіздер, бізде облысымызда үш жоғары оқу орны бар, осы үш жоғары оқу орны бойынша мамандықтар бөлінген. Қазір Абай облыс әкімінің грантына өтініштер қабылдау жүріп жатыр. Толық ақпарат білім басқармасының ресми сайтында берілген. Білім беру грантына түсетін үміткерлерге тағайындалған жеңілдіктер Қазақстан Республикасы үкіметінің 2012 жылғы 28 ақпандағы нөмірі 264 қаулысында көрсетілген квоталар бойынша анықталады. Әлеуметтік жағдай төмен отбасылар бар, көп балалы отбасылар бар, оларға квота бөлінген. Бірақ жалпы квота бізде көп балалы отбасыға 5%, ал жалпы басқа отбасыларға мысалы жетім болады, әкешесінің қамқорсыз қалған балаларға 1%. Жалпы қуантатын жағдай жылдан жылға ұлғайып келе жатыр, атананың сұранысына байланысты. Үміткер байқауға қатысу үшін кемінде 70 балл жинау қажет, ал құқық пен педагогикалық мамандықтарға түсуге 75 балл болуы шарт. Талапкерлер барлық қажетті құжатты өздері таңдаған жоғары оқу орындарына барып тапсырады. Құжат қабылдау 18 тамыз күні аяқталып, комиссия отырысы өтеді. Қорытындысы 20 күні жарияланады. Рүстем Қайратұлы, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы. Абай облысында жеке кәсібін бастағысы келетін көп балалы отбасыларға биыл 70 грант берілмек. Абай облыс әкімдігінің мәліметінше өңірде кәсіпкерлерге мемлекет тарапынан жан-жақты қолдау көрсетіліп жатыр. Оның ішінде кәсіпкерлікті дамытудың ұлттық жобасын іске асыру аясында халықтың әлеуметтік осал санатына жататындардың кәсіпкерлік бастамаларын қолдауға 400 айлық есептік көрсеткішке дейінгі өтеусіз грант беріледі. Осы жылы 204 грант беру жоспарланса, бүгінде оның 128-і берілді. Жаңа өтінімдер 11 және 22 қыркүйек аралығында қабылданады. Жалпы биыл көп балалы отбасыларға 70, мүгедектігі бар азаматтарға 22, мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отырған отбасыларға 20 айлық есептік, атаулы әлеуметтік көмек алушыларға 7, асыраушысынан айырылғандарға 7, ішкі көші-қонмен келгендерге 2 грант беріледі. Грант алуға жұмыссыздар және кем дегенде тіркеу мерзімі 3 жыл болған жеке кәсіпкерлер өтініш бере алады. Бұл ретте өтініш беруші әлеуметтік осал топ санатының біріне жатуы және оның 3 жылдан аспайтын мерзімде бастау бизнес жобасы аясында кәсіпкерлік негіздерінен оқудан өткені туралы сертификаты болуы тиіс делінген ақпаратта. Абай жастары ресурстық орталығы өткен жылдың 90 айында ресми түрде құрылды. Бүгінгі таңда облыста жастардың 11 орталығы жұмыс істейді. Орталық құрылған сәттен бастап бір жыл өткен соң бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен брифинг өтті. Бір жылға жуық қызмет етіп келе жатқан орталық облысқа не берді? Алда қандай жобалар іске асырылатын болады, тілшіміз айтып береді. Жастар ресурстық орталығы жастардың әлеуметтік жеке дамуына ықпал ететін және жастар ұйымдарының қызметіне қолдау көрсететін ұйым. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес жастар саясаты туралы заңға өзгерістер енгізуге байланысты 2023-2029 жылдарға арналған жаңа тұжырымдама әзірленді. 2023 жылғы 1 қаңтардағы жағдай бойынша Абай облысында 154 мыңға жуық жас бар. Бұл облыс халқының 25%-дан астамын құрайды. Жыл басынан бері жастар орталықтары 5 мыңға жуық жасқа кеңес берді. Бүгінгі таңда 534 іс-шара ұйымдастырылып, 30 мыңнан астам жас қамтылып отыр. Әрине жастарымыз біліммен қоса дебат саласында жақсы алып жүріп, біздің облысымыздың жастары басқа өңірлерде осы дебат саласында жақсы орындар мен нәтижеге қол жеткізіп жүр. Соның бір ретінде Абай облысының әкімінің қолдауымен, Нұрлан Тельманның қолдауымен біз үлкен республикалық Абай Кап жаңағы турнирін өткізген болатынбыз. Турнирға елімізден 8 облыстан 32 команда қатысты, жақсы нәтижелі үлкен турнирлердің бірі болды деп есептейміз. Жастар ресурстық орталығы ниет санатындағы жастарды әлеуметтендіруге ерекше назар аударатын ұйым. Ол үшін бюджеттен 4 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Қазіргі уақытта облыстағы бос жүрген жастарға арналған сайт пен мобильді қосымша әзірленген.
Сол қаражатты қазір қоғамдық шығыс жастары қоғамдық қоры іске асыруда. Арнайы Абай облысында Ницанатындағы жастарға арналған мобильдік қосымша сайт іске қосылды. Ол сайт біздің республика бойынша ешқандай өңірде жоқ деп айтқым келеді. Біздегі алғашқы сайттардың бірі, сондықтан да біздің өңіріміздегі облысымыздағы Ницанатындағы жастардың нақты статистикасын шығару, нақты санын шығару жылдың аяғында бізде өзіміздің облысымыздікі болады дегім келеді. Бұдан басқа биылғы жылы облыс бойынша жастардың 211 өкіліне бизнесті дамытуға 1 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінетін болады. Бүгінгі күні микрокредиттерді аграрлық несие корпорация акционерлік қоғамы арқылы жүзеге асырылып келеді. Енді комиссияның қарауына негізгі бүгінгі күнге дейін 152 өтінім келіп түсті. Оның 126 жобасы мақылданды. Бұл жылдың аяғына дейін әлде жүретін процесс. Біздің жұмысымыз тоқтаған жоқ. Біз оны жастар арасында әлде насихаттаймыз. Жастарды кәсіпкерлікке баулудың, кәсіпкерлікке тартудың үлкен бір тағы да бір мақсатты жобаларының бірі деп есептейміз. Сондай-ақ жастар орталығының мәліметінше Абай облысында 2,5 мыңға жуық ерікті жұмыс істейді. Түрлі іс-шараларға белсене атсалысатын, қиын кездерде көмек қолын созатын ерікті жастар қатарының артып келетіні қуантады. Нұргүл Садықова, Талшын Шәкіртхан, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы. Семейде қыстың күні ағылпа қар қара түске боялатыны жасырын емес. Оған қазандықтардағы ескірген электр сүзгілері себеп болып отыр. Осының салдарынан қазандықтардан шыққан қара күйе қаланы басып тұрады. Қыс кезінде қайда қарасаңызда будақтаған қара түтінді көресіз. Биылғы маусымда тағы қара көмірдің күлін жұтамыз ба, тілшіміз біліп келді. Семейліктер әр жылы маусымы сайын қара қар үшін шағымданып келеді. Арнамыздың мұрағатындағы түсірілімдерге қарасақ, қара күйеге боялған қаланы көруге болады. Тіпті ақ қарды сирек көріп жатамыз. Бұл Семей тұрғындарын көптен бері алаңдатып келетін өзекті мәселелердің біріне айналған. Сыртқа шыққанда қардың қара түсті болып кеткенін көремін. Балконға да ештеңе іліп қоя алмайсың, сүзгілерді қою керек. Егер қазандықтар қала сыртында болса бір жөн. Олар қала орталығында тұрады және барлық шығарындылар осында ауаға тарайды. Оған фильтр қою керек шығар. Ауа тазаланып, халықтар денсаулығы да соған байланысты ғой. Тіпті кейбір тұрғындар қазандықтарды пайдаланбау керек дейді. Оның орнына экологияны қорғау мақсатында қаланы газдандыруға көшу керектігін айтуда. Мұның бәрі ескірген, бәрін газбен жасау керек. Қазақстанда бұл үшін бәрі бар. Басқа ештеңе айта алмаймын. Вообще окна открыть невозможно. Терезені ашу мүмкін емес. Ашқан бетте үйге қара күйе кіреді. Меніңше басқа амалын табу керек, немесе газға көшу қажет. Биыл бұл мәселе шешіледі. Орталық және Ғаббасов қазандықтарына жаңа сүзгілер орнатылуда. Жаңа жабдықтың электросүзгіштен айырмашылығы мен тиімділігі 99% құрамақ. Сонымен қатар жылу қазандығынымен қоса оның артына сүзгі қойылып жатыр. Рукавный фильтр деп атаймыз. Орысша айтқанда ол жылу қазандығынан шығатын қара күйенің тазалығын қамтамасыз етеді. Оның эффективность деп айтқан кезде 99% тазағып шығарады қазандықтан шығатын түтіннің құрамын. Айта кетейік, бір сүзгінің бағасы 300 миллион теңге. Биыл жаңа құрылғы қала орталығындағы екі қазандыққа орнатылды. Шуға Сұлтан Махмудова, Ботагөз Андыбаева, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Жерасты өткелдерінің жағдайда тұрғындарда көптен айтып жүрген мәселеді. Биыл оларды жаңарту қолға алынып, оң өзгеріс байқалады. Алдағы уақытта бейне бақылау камералары орнатылмақ. Жөндеу жұмыстары аяқталып үлгермесе де, семейліктер басталған іске оң бағасын беруде. Семейде 8 жерасты өткелі бар. Биыл оның төртеуіне орташа ал қалғанына ағымдағы жөндеу жүргізіледі. Жұмыстарға қалалық бюджеттен 44 миллион теңге бөлінген. Бұл ретте өткелдердің сыртқы және ішкі жағы әрленіп, шатырлары жөнделеді. Ал қабырғаларға ұлттық нақыштағы муралдар да салынып, сәнін келтірмек. Сондай-ақ бейне бақылау камералары орнатылып, әуезді әндер ойнайтын болады. Қаламыздың сол жағалауындағы Тұрлыханов көшесінің бойындағы жерасты жаяу жүргіншілер өткелінде қазіргі таңда жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оның ішінде қабырғаларына муралдар салынды. Және де енді жарық шамдарын толыққанды ауыстыру жоспарда бар. Суағатын жерлерін, суағарларын қалпына келтіріп, гидроизоляция жасап, суағу қаупын тоқтатамыз.
Бұдан бөлек жерасты өткелдерінің қабырғалары әктеліп, баспалдақтары қалыпқа келтірілуде. Мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған тұтқаларда орнатуда қарастырылған. Өткелдердегі жаңаша өзгерістер туралы тұрғындардың пікірін білген едік. Ең өзі облыс болғаннан кейін, не болғаннан кейін, кішкене ақша бар, не бар, қаланың өзі сәті келіп жатыр. Соған өзі қуаныштымын. Енді мынаны жақсы мұрал салып жатыр, ан жақсы дендер парк ашты көрдім. Енді көтеріліп жатырмыз жақын-жақын. Құдай берсе шүкір болса, түгел жақсы болар. Нормально, в принципе. Хотя бы аздап өзгерді. Әйтпесе сұр түсті іш пыстырарлықта еді. Енді кешке жарық болу үшін жарық орнатса жақсы болар еді. Он стал лучше. Даже как-то. Жақсы болды. Көрнекі түрде дами түсті. Қаланың дамып келе жатқанына қуаныштымын. Қазірдің өзінде қала Астанаға ілесіп өзгеріп келеді. Мұнымен тоқтап қалмайды деп үміттенемін. Қазірде жұмыстардың 70% орындалған. Жерасты өткелдеріндегі жөндеу қыркүйек айына дейін аяқталады деп жоспарлануда. Шуға Сұлтан Махмудова, Малика Мұхтарова, Елжан Мағзұмов, Анатолий Тернов, Семей телеарнасы. Облыстағы өзен көлдерде демалушылар көп. Шомылу маусымы басталғалы судаға төтенше жағдайлар азаймай тұр. Осы уақытқа дейін 11 адам суға кетті. Қауіпсіздік шараларын сақтау туралы ұдай айтылып жатқанымен өткінішті жағдайлар байылда тіркелді. Өңірімізде шомылу маусымы басталғалы 11 адам суға батып кеткен, оның екеуі бала. Суға батқандардың басым бөлігі рұқсат етілмеген жерлерде шомылған. Сонымен қатар 6 адам ішімдіктің салдарына суға батып кетсе, 2 бала ата-ананың қарауынсыз қалған, ал 3 адамды су ағысы алып кеткен. Жалпы облыс бойынша суға шомылуға ең қауіптісі Ертіс өзені. Ағыны қатты, иірімі көп. 5 адамды Ертіс суы алып кетті. Облыс аумағындағы ең қауіпті аймақ бұл Ертіс өзені. Семей қаласында күн сайын кезекшілік ұйымдастырылған. Бізде мобильді пост, резенке қайықтар, құтқару көлігі бар. Және сәйкесінше топта кезекшілік ететін 3 адам бар. Облыстың барлық аумағында 10 адамға дейін жаяу патрульдеу жүргізіледі. Әр аудан мен әр қалада өтеді. Абай облысында суға түсуге болатын 8 аймақ бар. Семей қаласы бойынша 2 орын белгіленген. Алайда демалушылар көп жағдайда Затан ауданындағы жағажайда жүреді. Ал ол аумақ суға түсуге болмайтын қауіпті орындардың бірі. Бірінші кезекте облыс тұрғындары мен қонақтарын судағы қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырамыз. Тек рұқсат етілген және бөлінген орындарда шомылуды сұраймыз. Рұқсат етілмеген жерлерде шомылуға тыйым салынады, өйткені көптеген жерлерде суасты шұңқырлары бар. Орын алып жатқан оқыс оқиғалардың орнын алу үшін Семей қаласының төтенше жағдайлар басқармасы, Абай облысы төтенше жағдай департаментінің азаматтық қорғаныс басқармасының қызметкерлері бірлесіп, балалар еліміздің болашағы атты оқу-жаттығуларын өткізді. Акция барысында балалар үшін бірлескен ойындар ұйымдастырылып, жазғы кезеңдегі қауіпсіздік ережелері жайлы айтылды. Балаларға практикалық түрде судағы қауіпсіздік ережелерін түсіндірдік. Бұл ереже барысында біз адамдардың суға батқан кезіндегі қандай көмек көрсету керек екенін, судан қайтып алып шығу керек екенін құтқарушылар көмегімен түсіндірдік. Және де бұнда бізде манекендер болды. Біздің Абай облысы төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері манекенде практикалық көмекті көрсету керек екенін түсіндірді. Балалар ұйымдастырылған жаттығуларға белсенділік танытып, арнайы сыйлықтарға ие болды. Сонымен қатар ата-аналардың айтуынша, бұл шара өскелең ұрпаққа үлкен сабақ. Алғашқы көмек көрсету шараларынан хабардар болу артық етпейтіндігін атап өтті. Әрине сақтаймыз. Балаларымызға осы келгенде айтып отырамыз. Суда түскенде қауіпті болмасын деп. Бәрі жақсы, ризамыз. Осындай арқашанда істеп тұрғанымызға әрине жақсы. Шомылу барысында суға батып бара жатқандардың ішінде 13 адам құтқарылған, оның 6-уы бала. Мамандар әлі де күн ыстық, сондықтан өзен жағалағандарды қауіпсіздік ережесін сақтауға шақырды. Аружан Таубекова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Бүгінге бізге келіп түскен жаңалықтар легі осы. Жаңалықтарымыздың толық шығарылымын semeytv.kz сайтынан көре аласыздар. Сіздермен бірге болған Шұғыла Сұлтамахмудова, Сурдодармада Жангүл Жүнісова. Амандықта жүздескенше.